Üçüncü klas bala da şimdi böl jiberse 2-9 bolatındığın biledi ğoy endi. Күнә емес деген сөз менен чыкты ма аузымнан? Сүлеймен кафир болған жоқ. 18 болды дейді да. Сихырды үйрету мен айналысты. Ерлі зайыптылардың арасына. Сүлеймен сол сихыр менен басқарған екен. Сихыр Аллах Тағаланың жақтырмайтын амалдарының бірі. Peygamberin kezeğinin özünde bilemiz Bilqis degen ne boladı? Patşa boladı. O ne isteydi? Adamlarımen künge tabınatın boladı. Kusu kalatta, jağı hut-hut degen sol tavuk keled misal. Manday adamlar var eken mınacakta künge sığınatın degen siyaqtı. O oqiğası Nämil süresinde bayandalganday. Demek ol bükül jer jüzünün patşası boladı olsa mınacaktağa patşanın xabarı bolmayatır misalı. Sonuçta solun sonday okuyalardan ne bildirdi? Canağı bu kul dünya yüzünde bir vaxtta bir adam patça buluğu bu bir iktalay nersi degen de yığılat sebebi bir adamın şanması jetmeyken dedi. Yendi bırak degen men Allah Ta'ala bir ülken patçalık bergendigi Süleyman Aleyhisselam'a ol bir ahikat. Ülken patçalık. Tıptı sonumen katar patçalığına Allah Ta'ala kolda görsetip jındardı da can canavarlarda da tıpta kerek olsa jana qaytqan jeldi de buyruğuna beret. Negizi özü en mıqtı jaratılgan nerse ne degende ne delinedi? Rivayetlerde en mıqtı misalı temir deydi. Temirdi bırak balıqtatın ot bar. Otdu öşüretin su bar. Suudu dawıl qılıp, tuban qılıp, köterip, jan-jaqqa şaşatın jel bar. Jeldi toqtatatın ne bar? İman bar. Qarasaq adamnıñ nesine berilgen Allah Taala ha jeldi bulay-bulay aydaytınday bir adamğa küş berdi. Sonuqtan musulman adamnıñ nesi bulay aytqanda küşü alemde en ülken en mıqtı küş negizi. Özün tapsa. Özün tapsa. Öte mıqtı küş. Kazırgı tanda mısalı mınau teleskoplar men teleskop neler menen qarap o bir talay jerdegi mısalı jıldızlardı tavıp sonu zerttep ne qılıp atsa onun esebin qarayız. Pälenbay mıñ jıl burın adamın nesiminin çıkarılıp jağı eset belip ketken misalı. Jermen aydın arasındağı ara kaşıqtık, jermen künnün arasındağı ara kaşıqtık bəri-bəri adamın nesiminin eseptelip tüptü naqşı talıp ketedi. Bunun bəri Allah Taala jağı adam balasına bergen küşü. Süleyman Patşa'nın kezinde mınanday oqiğa boladı. Süleyman Patşa mınau sihırşılardı жаңағы ұстап, қаматып, кітаптарын алып, естейді, өзінің сарайындағы патшалық кроватына, тақтына, не қылады, астына көмдіртеді. Қаздыратты, соған көмдіртеді. Бірталай кітаптар нелер. Сөйтіп өлгеннен кейін, шайтандар, сол көмген адамдар, енді адамдар да шайтанға айналады, жаңағы, құдай сақтасын. Sultanın sıvısları, jındar, bəri kelip adamlarga ne deydi? Süleyman Peygamberdin tahtının astında ne var deydi? Kitaplar var deydi. Sonu çıkarğan kezde sıvıs tağı da. Gördüñdör mü? Bu kitaplardın arkasında Süleyman Peygamber ne istedi? Oy, patçalık, sonday küş, sonday kudretke iye boldı. Dep ne kıladı? Azdırladı. Sütette bular sihirga degen senimleri odan arı nığaya tüset. Küşeyip. Keyde Allah Ta'ala'nın mınau alemdegi şüyesi, korgan şüyesi. Keyde adasu bulay, anık korunup durgan nersege de adamlar ağıl tögül karasanız. Adasu eken akılga salsa bolganı gana.
ажырата билет. Бирок сол акылга да санмай адамдар акыл төгүл соган карай не кылады? Бийим болот. Бул нени билдиреди? Аллах Таала адастыруучу жана туура жолду насип этүүчү, туура жолду көрсөтүүчү. Эндеше жаңагы айткан көрдүңүз бе? Пайгамбардын кезинде баары туура жолдо, баары буйругунда, я иманда жүр. Дүниеси де, ахиреті де не жарықта. Пайғамбар кеткен сәтте не болды? Адасушылық басталды. Көрдіңіз бе? Берекет кетіп қалды. Осылайша олар тұрды, Сүлеймен сол сиқыр менен басқарған екен ғой деген сыбыстарды тарата бастады. Аллах Таала дереу қараңыз. Пайғамбарын өзінің адамы ғой. Ақтап. Уана кафара Сүлейман. Сүлеймен кәпір болған жоқ дейді. Сүлеймен күпірлік танытқан жоқ дейді. Неге? Сиқыр Аллах Тағаланың жақтырмайтын амалдарының бірі. Сиқырдың түрлері өте көп. Я? Жалпы алғанда, енді Құранда, Құранда келетіні екі түрі баяндалады. Біреуі ерлі зайыптылардың арасын ажырату үшін арналған сиқыр мына жерде баяндалады аятта. Екіншісі не? Юхайелу мин сихрихим аннаха тасъа Таха сүресінде келетін анау фирғауынның жанындағы сиқыршылар не қылды? Адамдардың көзін байлап тастады. Яғни тахайюл деген сиқыр да бар екен. Отырған жерде көзін байлап тастайды да не істейді? Соныменен адам бір көріп атқан нәрсесі бір ақиқат деп ойлайды. Қазіргі таңда да өте фокус деп айтады ғой енді, иә? Қарасаңыз бір таңғаларлық жайт істеп атқан сияқты, бірақ ол адамның өзіне бәрі өтірік екені білініп тұр. Бір мысалы істеп атқан дүниесі қарасаңыз, бүйтіп бір таңғаларлық карталарменен, тағы басқалармен бір цифрларды әкеліп, бір адамдардың ойындағыны оқып атқан болып кәдімгідей әкеліп, сол санды таңдап атқандай қылып көрсетуіне, бәрі қарасаңыз, тахайюл сиқырға жатады. Ал енді мына жерде уама кафара Сүлейман валакинна шаятин кафару деген жерде біз нені түсінеміз? Сиқырдың Аллах Тағаладан басқаға сыйыну арқылы, басқа бір бағытқа қарай бағыну арқылы жүзеге асырылатынын. Сол себептен Аллах Тағала уама кафара Сүлейман, Сүлеймен ондай дүниені жасаған жоқ деп атыр. Яғни егер де ол сиқыр жасап жүріп бұлай істейтін болса, онда пайғамбарлықтан айырылып қалатын еді. Түсінікті мәселе? Егер де ол сиқырды жасап жүріп, патшалығын жасап жүріп, пайғамбар дейтін болса, ол Аллах Тағала оны қолдамас еді, мүмкін емес. Түсінікті? Сондықтан Сүлеймен пайғамбар ондай күпірлікке барған жоқ дейді. Валакинна шаятина кафару. Алайда шайтандар кәпір болды дейді. Мына жерде шайтандар деп атқаны сиқыршылар. Сиқыршылар. Сиқыршылардың бір несі енді Құдай сақтасын сол истидраж күшіне ие болу үшін шайтанның барлық сыбыстарын жүзеге асыруға тырысады. Мысалы, бір неде сиқыршының иманға келгені бар. Сол тәубесін тәубаға келгеннен кейін жаңағы сыбыстарды жаңағы не қылып амал жасағандығын айтып береді. Бір ретте тіпті Құранды алып аяғының астына, әр бір адымына аяғының астына бастыртып, бір талай жерге дейін жаңдай сыбыс келіп, соны істеткендігі өзі айтады да, не қылып та, мысалы, біз осылай істедім тіпті дейді. Кейін тәубе етіп, мысалы, иманға келіп, оның бәрін шайтан тарапынан болып атқанын түсінгеннен кейін иманын жаңартады. Алланың тәубе есіктерінің ешқашан жабылмайтынын білуіміз керек. Парсы тілінде Саадидің айтқан сөздерінің бірінде былай дейді. База, гер яхуду бұд парасти база. Ин дәргәх дәргәхіна умиди нейст, әгәр сәт бар тобе шекасти база. База, база, орал кел, орал кел. Егер еврейге, егер христианға өтіп кеткен болсаң да, орал кел, бұл ислам діні, бұл тәубе есігі жабылатын есік емес. Жүз емес, мың рет тәубе сындырған болсаң да орал кел деп
мына тәубенің есімін ашық екенін, кең екенін солай баяндайды. Осылайша міне сиқыршының өзіне де не болды? Шынайы иман келтіру нәсіп болған. Сондықтан қашан да адам қандай бір қараңғылықтарда жүрсе, күпірліктерде жүрсе, әлде де үміт бар да оған. Әлде де үміт бар. Тәубе етіп оралатын болса, Алла Тағала тура жолды міндетті түрде көрсетеді. Жетедіні, жетерлігі жаңағы өзі сұрау керек. Адам сұрап, жүрегін уайымдатып, менің істеп жатқаным дұрыс па деген сияқты жүрегі уайымда жүру керек. Юаллимуна наса сихр. Сихрды үйретумен айналысты. Бір топ адамдар не қылды? Сихрды үйретумен айналысты. Мысалы, Намрут деген патшалардың кезінде, фирғаундардың кезінде мына сиқырды Сүлеймен алейхиссаламнан кейін сиқыр соншалықты дамыды, бір қаланың, бір ауылдың өзінде 70 мектебі болған. Кәдімгі қазір бір қаламызда 2 медресеміз бар болса, Құран үйрететін. Елесеп қараңыз, олардың сиқыр үйретуі 70 мектебі болған. Түсінікті мәселе? وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. Najirde mana bir qalımlar nafiya degen eken. Nafiya deb fikir bildirgen, biroq ko'pchilik basim olamalar bul kelmaydi deydi. Maning nafiya bo'luna emas degen ma'noga keltiruvi. Qalay? Wama yu'allima wama unzila ala al-malakayn bibabil harut va marut. Biz Бабил деген жерге. Бабил қазіргі таңдағы Ирақ аймағы. Тарихтағы Бабил Ирақ аймағы қазіргі. Сол аймаққа біздер Харут және Марут деген періштені жіберген емес, біз деген мағына берген екен. Алайда мына жерде ол мағына келмейді дейді ғұламалар. Неге? Артынша Аллах Тағала не дейді? Ва ма юаллимани мин ахадин хатта йақула иннама нахну фитна. Ол екеуі үйреткен емес, ешбір адамға үйреткен болса да алдын ала ескертіп, бұның көпірлік, фәлә тәкфір, сен көпірлікке барма, бұл біздер бір фитна, сынақ біз деп ескертті ғой, деп келіп атыр. Демек, ол екеуі түсті деген мағына келтіру керек, мәді. Түсінікті? وَمَا أُنْزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ. Біз жаңағы Harut және Марут деген екі періштені Бабил деген қалада, Бабил деген аймаққа түсірген емеспіз. Түсірген болсақ та, мысалы мынандай бір мағына түсірдік деп тікелей келтіру керек болады. Немесе түсірген емеспіз, түсірген болсақ та олар осындай сынақ үшін түскендігін және де халыққа, ел халыққа мына сиқырлық көпірлік екендігін баяндау үшін ғана түсірдік деген мағына келеді. Түсінікті? Демек, екі періште келген аттары кім? Харут және Марут. Адамдардың арасында бейне бір адам сияқты өмір сүрген. Бейне біз сияқты өмір сүрген. Екеуі соншалықты танымал болған, адамдардың барлығы бұларға келеді. Бұларға келіп не істейді? Біздерге үйретіңізші дейді. Ол екеуі де үйретпеген дейді. Кез келген адамның үйретпестен бұрын не қылған? Ескерткен. Біз сынақ үшін келіп атқанбыз. Біздерге сенсең бұл күпірлік, сен күпірлікке бармағын деп ескертті дейді. Кім келсе алдына? Алайда олар не қылды дейді? فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا Олар екеуінден үйренді бұл адамдар. مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ Ерлі зайыптылардың арасын не ажырататындығын. Яғни, ерлі зайыптылардың арасын қалай ажырату керек сиқырменен. Соны не қылды? Үйретті дейді. Үйреніп алды дейді адамдар бұл екеуінден. Мысалы, бұнан дайын нәрсе ғой. Мысалы, келекті, мен айтамды қазір. Орлық деген тақырып бар деймін.
Ұрлық деген тақырып. Ол не? Жоқ, ол қандай, не істелінеді? Ұрлықта не істелінеді? Кәсіп дейді. Шабашқы дейді ма? Ұрлық. Мысалы делік, шариғатта ұрлық болу үшін бір сипаты не істелінеді? Ол қорғалған жерде, қоршалған жерде тұруы керек. Далада қымбатты бағалы нәрсеңді былай көрсетіп қойып, алып кетіп, ешқандай қорғанбаса, қорғауы болмаса, сен тастап кетіп, иә, сақтық шаралары болмаса сен тарапыңнан, онда оны алып кетсіз, өкпелеме дегендей қылады. Өкпелеме дегенде қалай, оны малыңды тауып береді, бірақ оның барып қолын кесіп отырмайды. Неге? Сақтанған жоқсын деп сөйтіп, мен енді қазір осыны үйреттім сізге, солай ма? Енді сіздердің араңыздан біреу деген ұрлыққа деген бір несі аз арты болып, бір енді кім айтты намаз оқымайды, намаз оқитындар ұры емес деп мысалы. Намаз оқыса да Алла сақтасын, ұрлық жасайтындар бар, Құдай сақтасын. Санасында несінде оны ұрлық көрмесе, не қылмаса, енді әрине ол харам. Мен енді менің мақсатым не болды? Менің мақсатым ұрлық деген тақырыптың ішінде қол кесілмейтін жағын үйреттім. Қалай? Шариғат бойынша егер қорғалмаған болса, сақтық шарасы сен тарапыңнан жүргізілмеген болса. Бұлай айтқанда сенің ауланда емес, көшеден ана адам арғалап алып кетсе, сен да малыңды, дүниеңді әкеліп береді үкімет саған. Егер тапса ауруына нені, иә? Бірақ қолын кеспейді. Осыны мен үйреттім ба енді? Біз не ұқтық осыдан? Жаңа далада жатсам, алсаң күн емес. Жоқ, ұрлық емес. Міне, көрдіңіз ба? Жоқ. Көрдіңіз ба? Мен негізі, қалай? Күнә емес деген сөз менен шықты ма аузымнан? Шыққан жоқ. Бірақ отырған адам не істейді? Өзіне солай алады. Сонықта. Яғни айтқымыз келгені, екі періште сиқырды үйретті адамдарға, иә? Бірақ үйреткендегі мақсаттары былай. Міне мынау тұрған көз бояушылық. Міне қара, мынау мынандай істеледі. Істелген кезде де ол Аллаға серік қосып атқандай қылып, бір сен шайтанды шақырып атқан, жын жыпырлармен байланысып атқан дүниелері бар, міне қара деген сияқты қылып, оның жолдарын үйреткен еді. Адамдар деп алып, барып үйреніп алып, ана ұнатпаған адамдарына істей бастады дейді. Сонықты мәселе? Айтқымыз келгені, періште кінәлі ма енді үйреткені үшін? Сынықты мәселе? Мен қазір мысалы айттым да, ұрының егер үйдің сыртындағы бір нәрсені ұрлап кетсе, мысалы ол қолы кесілмейді, енді бір адам барып, онда кесілмейді, онда мен барып кеттім ұрлыққа деп алып кетуі де мүмкін. Біреуі деп мысалы, онда затыма сақ болайын деп түсінуі мүмкін мысалы. Сынықты мәселе? Сондай, яғни ол екеуі бейне бір ұстаз сияқты бәрін ашық баяндап берген ғой, бұл сиқыршылардың мектептерінде не үйретіліп атқандарын, бәрі өтірік екендерін, көзбояушылық, Алланың ұнатпайтын нәрсесі екендігін осы екі періштені Алла Тағала арнайы жіберіп, біздер сынақпыз, көпірлік танытпаңдар деп тұрып, әрбір адамға ескертуменен барған араларында жүрген, қоймаған ғой біреулері келіп мысалы. Ана адамдарды қалай ажыратады? Ол мынандай қылып істейді. Деп алып барып, үйреніп алып, барып істеп кеткен мысалы. Мысалы, бір арқанды тастап, жылан сияқты қимылдатып атыр мысалы сиқыршылар. Оны қалай істейді? Ой, ол мынандай ғой деген сияқты қылады да мысалы да. Бәрі көзбояушылық, сиқыр екендігін баяндайды. Осылайша періштелер не қылды? Өздерінің міндеттерін атқарды. Аллах Тағала жалғасында былай дейді. وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ Сиқыршылар істеп атқан дүниелеріменен
Allah'ın ruhsatı bulmayınca hiç kimse ziyan keltire almaydı. Korkmam gerek de. Korkmam gerek. Şimdi Allah saklasın buna, şeytan malgununun en ülken taktikası adamda adastıruda korkutu, ürey, korkunuş. Kazırgı atavu, psikologların tilime aytatın olsak, paniski ataka deyme, sonday bir dene deyin. Bir şabuldar jasaydı sağan. Ya, bir korkunuş üreyler payda bolat. Öz özün mazan kaşat. Nemese öz özün bir dene istemesen, jağı bir dene bolıp kalatın siyahtı kılat. Bir dene bolmay kalı mümkün degen siyahtı kılat. Sonda bir oydu bir nene salgı beret de sen öz özün korku batsın. Sınıkta? Ha. Oydu kualap jüresin jağı. Men kazır mınanı bitmesem, mınanday bolıp kalı mümkün degen siyahtı. Oyunda kontrol olmay kalat Allah saklasın. Sihirçilerin de en nesi ülken taktikası olsa. Allah saklasın. Ben bir jamaat bolup jürgen bir kısının üyinde kenje balası ağırıp kaldı. Sodan ötünüş jasap, esim bilmey kaldı ayağası. Ötünüş jasap, balamды көріп бер тағы басқа дегесін бардым үйіне. Үлкен аға. Барсам үйіне мен бардым да Құран оқыдым, не істедім, ондай әсер болған жоқ шынын айтайын. Ана бала айқайлап отыр, өз-өзін не істеп отыр жаңағы. Бір кезде мынау өзінің барып жүрген бір емшісі бар екен, сиқыршы. Соны барып алып келеді. Sonu barıp alıp keletti. Men takiyamdı şeşip koygan, oturgan edim de. Bir kezde bunu keldi patnosu menen, Kuday saklasın. Bir patnos üstünde suretler var mı bir degen. Men oturmun ana şette bitti ne oldu. Bir kezde bitti balağa karadı ne kıldı da tasbih sanam atkanday kıldı da tasbih de alıp da birden taslap jüverdi. Patnosun üstüne. Ana aşık jerin bitip alıp da bitip sanap. Nana kısı del aldığında otur ne kalıp. Sanat da bir kezde deyip közüm bir bağıraytıp bir. Aa, korkunuştu ne kılganımdı kadim güde yanına. Ana kısı şoğuşup getip kadim güde. Ne bulup deydi ana patmasınız ne? Süydüp altta bir kezde 18 boldu deydi. Ana kısa tırattı canağa. 18 ne bolat deydi canağa. 18 ne bolat deydi. Şimdi bilmeydi o ne 18 deydi. Dağısın da anında yıkılat canağa bir şey. O bana çok onday adamlardan bırak. O sonday adamga senip var o şanı gerek de. Sonday adamlarga senip, izne tüsüp, son ne yıkılat. Şimdi Allah Ta'la özü reddeydi o diyeyim sonday. Özü ne yıkılat. Бірақ қарның ашытын жері адасып атқанына да, қатты адасуда. Мынау көзім бақыр айтып тұрып 18 болды деп ана кісіні шоштып, қорқытып бірінші тактика көрдіңіз бе? Қорқыту шайтанныкі де дәл солай. Сүйтетті 18 дейді да, дауысын жуан қылып бір ойнатып 18, 2, 9 болады дейді жаңағы көзіне қарап. Астағфурулла. Мен енді ана жерде Üçüncü klas bala da şimdi böl jüverse 2-9 bolatındığım biledi o endi Kuday saktı. Misal da anan tırtta bir kezde 2-9 ne bu? Yaman bolat deydi jağa bir kezde. Ma bala eger menin aytkanımdı kılmasan üstten adap itip jüretin bolat deydi jağa. Anan bişara ma vayımdap. Sonuctan мен енді Алланың қалауымен бір ақ рет соны көргенім енді. Қорқыту менен адамды билеуге тырысады оларды Алла сақтасын. Шын иман келтірген адам Алладан ғана қорқады. Алладан дұрыс ақсын беріп қорқпаған адам Алладан басқа кез келген нәрседен қорқады.
şıbından da, masadan da, biri mikroptan korkadı, Allah'dan korkmayın, mikroptan korkadı. Biri virüsten korkadı, biri baskadan korkadı degen sıyaktı. Allah'dan sonday korkmayın. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبَّا لِلّٰهِ Allah'a şınayı iman keltirgenler, ahsın bergen küyde, en katlı jaksı göretin, en jaksı görüp, ana mahabattan ayrılıp kalam degen, korkunuşu menen Allah Ta'lanı süyetin adamlar, onlar en mahabattın töresin Allah'a arnaydı. Kökesin barım Allah'a arnaydı. A, odan baskağa ne kılatınlar? Ha? Onda Allah'dan baskanı süygendikten sütöp jüret kul bulup Allah saktasın. Allah Ta'lada mına jerde siz ben bizge sikırdın ешқандай зиян бере алмайтындығын уама хум бидаррина бихи сол сихр менен ешкім біреуге зиян бере алмайды бихи мин ахадин ешкімге зиян бере алмайды илля би изнилла алла оны рұқсат бермейінше алла қаламайынша ол дүние ол орын алмайды сондықтан қорқып жүру пайдасы жоқ ане сақтануға болады иә құран аяттарын оқып жүріңіздер сақтанып жүріңіздер болады ол. Бірақ тап соған бола барып жүрегіңіз мазаланып жаңағы не істеу қажеті болмайды иншалла. Аяттың тілдік мағынасын тез бітірейік иншалла. Ая тааллямуна ма йадурхум ва ла йанфаухум. Олар өздеріне зиянды нәрсені үйренді. Түк пайда бермейтін. Пайдасы жоқ нәрсені барып үйренді. Ва лақад алиму лиман иштараху ма ла фил ахирати мин халақ. Azan çakıra biriniz. Hareke. Vakt bulma. Ve lekad alimu lemen işterahu malahu fil ahireti min halak. Eğer bilgenlerinde o ahirette bu isterinin kesirinden ahiretteki nıhmetlerden işkanday pay kalmaydınların bilgende o dedi. Ku dünyanın artına tüsüp isterinizde bolsun sikırçıların, duakeylerden ya ne bu dünyada de ne bu dünyada de не ол дүниеде де оларда рахат, бақыт деген нәрсе болмайды. Не бұл дүниеде де, не ол дүниеде де. Алдарына қарасаңыз, сиқыр мен айналысатын адамдардың очередь тұратын шығар, ой, сап тізіліп тұратын шығар, я. Ой, кәдімгідей не болып тұрған шығар. Бірақ үйіне қараңыз, олардың жүріс-тұрысына қараңыз, бала-шағасына қараңыз, бақыттылық бар ма? Сыртынан қарап ақ білесіз. Бақыттылық жоқ болса, демек оның бәрі адасқандық, бәрі күпірлікке жақын амалдар. Ола би самашарау би анфусам лау кану яламун. Нендей нәрсені жасап. Субханаллахи ва бихамдихи, ассаламу алейкум, алхамдулиллахи.